Сәлеметсіздер ме, достар? Бүгінгі сіздерге құрылғымды дайындап келдім. Ол жерде мынадай құрылғылар бар. Ендеше сіздерге көрсетейін. Бұл жерде мынандай адамдар болады, және де оның құрылғы өшіп кеткенде, және де сіздер оны құрылғыны пайдаланып ұзаққа тастайсыздар. Ол үшін бізге машиналар құралдарды дайындау керек. Ол үшін бізге мынадай таяқша керек. Оны біз күнде пайдаланып жүрміз, иә? Ол үшін сіздерге мен сақтап жүретін арнайы құралдарымды дайындап келдім. Ол үшін мен дұрылдағыш құрал дайындаймын. Менде осындай құралдар көп еді, қазір жоқ болды. Мынадай сіздерге көрсететін осындай құрал. Бәрін таныстыр. Ол жерде сіздерге қалай құрастырады, соны көрсет. Бізде қалай құрастыратынын айтайын ба? Сосын қазір баста екен. Бізде ол деген неме еді? Қазір ол арнайы құрал. Ол үшін бізге мынадай төсек қажет. Төсек ол мынадай. Так. Қазір болмай қалды ғой. Мен осындай құрылғыларды күнде пайдаланып жүрдім. Құрастырғыш деп, құрастыратын ойыншық, е? Құрастырған ойыншық. Бұдан неше түрлі ойыншықтар құрастыруға болады, е? Иә. Үй құрастыруға болады. Сосын тағы да не? Тағы да адам, е? Адам, жануарлар. Жануарлар, соларды құрастыруға болады. Бір-біріне бекітеді. Мен қазір сіздерге қоңыз деген жануарларды жасап беруге болады. Жасап беруге. Қоңыз жасайсың ба? Ал жаса. Иә, қоңыз жасап беремін сіздерге. Ал дайында қоңызды. Қазір тұра тұр. Ашылады, жабылады. Енді қоштасу керек, ал қоштас. Сәлеметсіз. Жоқ. Осымен біздің Осымен біздің таныстыруымыз аяқталды. Таныстыруымыз аяқталды. Кездескенше, сау болыңыздар.